Я қадырлы көрімен, біз тікелей эфирдеміз. Бүгінгі тақырыпқа қатысты алып қоса ой пікірлеріңіз бар болса, төменде нөмірлер көрсетіледі. Хабарласыңыздар, хат жазыңыздар, мархабат дейміз. Ал бүгінгі тақырыпқа қатысты біз спикерлерімізді ортаға шақырып отырмыз. Таныстырып өтейін. Ортамызда мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорының өкілі Гүлбахила Болатбекова ханым, қош келдіңіз. Сондай-ақ ортамызда президент жанындағы әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі ұлттық комиссияның мүшесі Тоғжан Қожалы ханым бар. Кеш жарық. Және де тағы бірер спикеріміз қазір студиямызға келіп жетеді. Елордамыз енді дәл осы уақытта кептеліс болып жататындықтан түсіністікпен қарайық, иә. Енді мына осы көптің көкейіндегі мына сауалдан бастағымыз келіп отыр. Гүлбахила ханым, алдымен сізден сұрайық осы дүниені. 25-ші жылдан бастап келісімшартпен жұмыс істейтін азаматтардың құқығы штаттағы ресми қызметкерлермен тең болады деген ақпарат тарап жатыр. Енді сізден сұрайықшы, бұл бастаманың көтерілуі, жалпы осының аражігінде кішкене басын ашып алу керек сияқты. Сөз сізде. Енді мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қоры 2005 жылдан бастап жұмыс істеп келе жатыр. Бұл біз егер әлеуметтік саланы алатын болсақ, егемендік алғаннан кейін біз өзіміздің жаңағы әлеуметтік саланы құрдық. Бұл жерде көп деңгейлі дейміз. Көп деңгейлі дегеніміз жауапкершілікке байланысты. Бұл мемлекеттің жауапкершілігі, жұмыс берушінің жауапкершілігі және жұмыс істейтін азаматтың жауапкершілігі. Белгілі бір әлеуметтік қатерлер төнген кезде біз қалай оларға жаңағы жәрдемақы немесе әлеуметтік төлемді төлейміз деген сұрақтар туындаған. Сол кезде мысалы, егер азамат ешқандай жұмыс істемесе, ол жұмыс істегеніне істемегеніне байланысты емес, конституцияның аясында белгілі бір әлеуметтік қатерлер төнген кезде ол кісіге міндетті түрде мемлекеттік бюджеттен жәрдемақылар тағайындалады. Ал енді жұмыс істеп жүріп жаңағы әлеуметтік қатер төнген кезде жұмыс істейтін азаматтар үшін біз қосымша міндетті әлеуметтік сақтандыру жүйесінен әлеуметтік төлемдер тағайындаймыз. Ол әлеуметтік төлемнің 5 түрі бар. Бірінші 2005 жылы енгізілгенде 3 түрі болған. Ол жаңағы еңбекке қабілетсіздігінен айырылу дейді, мүгедектігіне байланысты. Екіншісі асыраушысынан айырылған жағдайда, үшіншісі жаңағы жұмысынан айырылған жағдайда. Енді 2008 жылы жаңа өмірдегі жаңа Қазақстан деген жолдаудың аясында жаңағы жұмыс істейтін әйел азаматтарының декреттік демалысқа шыққан кезде және бала бір жасқа толғанға дейінгі төлемдерін біздің әлеуметтік сақтандыру қорынан төлейтін болды. Сол кезде мысалы деген бұл әлеуметтік аударымдар, жаңағы жарналар дейміз ғой, қорға жұмыс берушінің есебінен төленеді. Біздің жалақымыздан ұсталынбайды. Мысалы, міндетті зейнетақы жарналары біздің жалақымыздан ұсталып, ол біздің меншігіміз болып саналса, әлеуметтік аударымдар ол біздің меншігіміз емес, ынтымақты түрде жұмыс істеп жүрген азаматтардың барлығы үшін төленеді, бірақ алушы болып тек қана әлеуметтік қатер төнген азаматтар алады. Мысалы, декреттік демалысқа ер азаматтар шықпайды. Бірақ әйел азаматтарының төлемдерін 100% 4,5 айлық несін жаңағы жалақысын біздің қордан алып отыр. Бұны енгізу себептеріне жаңағы кеңес одағы кезінде әйел азаматтарының декреттік демалысы жұмыс беруші төлейтін. Ол кезде мысалы жас жаңағы университет бітіріп келген қыз келіншектерді, жас күйеуге шыққан қыз келіншектерді жұмысқа алуға, алмауға тырысатын. Себебі ертең олардың декреттік демалысын төлеу керек деген сияқты сұрақтар туындайтын. Сондықтан қазір жұмыс беруші өзінің міндеті әлеуметтік аударымдарды төлей отырып, біздің қорда сақтандырады. Жаңа әлеуметтік қатер төнген кезде жұмыс істейтін азаматтар бізден келіп төлемдер алады. Жаңа азаматтық құқықтық шарт дегеніміздің айырмашылығы, қызметкер дейтін дүниенің басын ашып бергенімізге, ол кім, қалайынан жұмыс істейді? Сіз жұмысқа орналасқан кезде, егер еңбек шартына қол қойған болсаңыз, автоматты түрде сіздің жұмыс берушіңіз өз қалтасынан ай сайын келесі жыл, қазір 3,5%, 25 жылдың 1 қаңтарынан бастап 5% әлеуметтік аударымдар төлеп отырады. Ал штаттан тыс келген қызметкер, ол жеке тұлға болып саналады. Ол еңбек кодексінің аясында жұмыс істемейді, ол азаматтық кодексінің аясында жұмыс істейді. Яғни мен сізге жұмысқа орналасқан кезде келісім шартта белгіленеді, мысалы, жаңағы сіздің қандай әлеуметтік мүмкіндіктеріңіз бар, сізге еңбек демалысы беріле ма, берілмей ма, соның бәрі құқықтық шартта, жаңа азаматтық құқықтық шартта жазылады. Бұлар біз егер жалдамалы жұмысшы десек, бұл кісілер жеке тұлға, жаңа азаматтық құқықтық шарттың
аясында еңбек ететін. Бұл азаматтар міндетті зейнетақы жарнасымен қамтылған. Олардың бүгін мысалы 200 мың айлық белгіленген болса жаңағы шартта, содан 20 мың теңге жаңағы міндетті зейнетақы жарнасы ұсталынады. Одан кейін жеке табыс салығы ұсталынады және медициналық сақтандыру ұсталынады. Бірақ біздің әлеуметтік жүйеге, біздің жаңағы міндетті әлеуметтік сақтандыруға бұлар енгізілмеген болатын. Енді 2025 жылдан бастап бұл кісілердің жаңағы жалақысынан тағы 5% біздің әлеуметтік сақтандыру қорына. Бұлардың өздерінің жалақысынан ұсталынады. Ал еңбек шартымен келген азамат, еңбек шартында істеген азамат болса, оныкін автоматты түрде жұмыс беруші өз қалтасынан 5% төлеп отырады 2025 жылдан бастап. Түсінікті. Енді ортамызға екі бірдей азамат қосылып отыр. Белгілі экономист Сапарова Жобаев ағамыз келді. Қош келдіңіз. Сондай-ақ заңгер Аржан Садуақас. Қош келдіңіздер. Енді Тожан ханым, сіздің пікіріңізді білгіміз келіп отыр. Енді белгілі бір құқықтардың сақталған өте дұрыс, бірақ осыдан кейін қалай болғанда да шығын артығыра шықпас үшін, я болмаса да басқа да бір дүниелерді желеу етуімен кейбір кәсіпкерлер мамандарды тартуда кішкене тартыншақтап қалмай ма? Ондай қауіп бар. Өткені көбісі мысалға, неге көбісі ГПХ-сын келісімін келеді. Өткені ол салықты, ол әлеуметтік төлемдер өзім төлейді дейді жұмыскер, қызметкер. Бірақ жалақысын кішкене көбірек алады соны арқасында. Ал енді қазір осы жүйеге келгенде сонда жұмыс беріші енді өз қалтасынан ғой. Сонда ол қалай өз қалтасынан алмайды, сол бәрібір жұмыскердің ақысын алады ғой бәрібір. Өткені мысалға егер бұрын 100 мың теңге болса ақысы, енді қазір 80 мың болады оның ақысы. Сондықтан көптеген ИП адамдарына, фрилансерлерге және осындай штататыс адамдарға ондай кішкене аша жағынан тыйымсыз. Өткені сондай жағдайда жүрген адамдар көбінесе жалақыларда кішкентай бәрібір. 100 мың шамасында, 80 мың шамасында, сонда оларға бір 5 мың, 10 мың, оларға сондай мың теңге оларға ашасына кішкене қалтасына ауырлау. Сондықтан мысалы қазір не алайық, мысалы ертінде ИП-нің адамдары, ИП-нің декретницалары мысалыға. Олар өз төлемдерін жыл бойы жинап, сосын мысалы кварталдың аяғында төлейді, осы әлеуметтік төлемдер, немесе жылдың аяғында төлейді. Солай істеп жүр қазір. Сол әрбір 10 мың, 5 мың теңгені кішкене ұқыптап жүріп. Ал енді қазір олай істей алмайды. Сондықтан көп бизнесмендер, көп сондай компаниялар өз ақысын қайтадан қазір конвертпен беретін болады қазір көбісі. Заңгер ретінде Аржан мырза, сіздің пікіріңізді естігіміз келіп отыр. Енді бұл бастама бір жағынан енді әлбетте жұмыс істеп жүрген түрлі келісімшарт аясында штаттан жұмыс атқарып жатқан азаматтардың құқығын қорғау төңірегінен алып қарайтын болсақ өте дұрыс. Бірақ оның қандай мәселе болмасын енді басқа да тұстары болады ғой. Осыған келген кезде жаңа Тоғжан ханның пікіріне қатысты не ойлайсыз? Қаншалықты жаңағы конвертпен қаражат беру мәселесі ертеңгі күні көбеюі мүмкін? Әлде ондай жоқ па? Қазір таңда ондай нәрсе көбейе алмас. Себебі бізде мысалға кәсіпкер алатын болсақ, ИП болсын, жауапкершілігі шектеулі серіктестік болсын, немесе де басқа да заңды тұлғалар, олар қаражаты мысалға кеп түскен кезде, оларды егер де қолма-қол шығаратын болса, оған бәрі де салық төленеді. Баяғыда ондай нәрсе болады, себебі бізде электронды жүйелер, осы салық жүйесі, банк жүйелері дамымаған еді. Сол себептен қолма-қол ақшалардың шығуы, немесе төленуі, оған қадағалау қазіргідей болмайтын. Енді осы бағдарламалардың дамуының әсерінен ондай қолма-қол немесе көлеңкелі экономиканы пайдаланып, мысалыға төлеу қолма-қол ақшаны, ол қиынға түсті және тиімсіз болып саналады. Кәсіпкерге қазіргі таңда егер де қызметкершілерді жұмысқа алып жатқан болса, оларға міндетті түрде заңға сәйкес, заңның аясында, мысалы, олар міндетті төлемдермен, мысалыға пенсионка, тағы да медстрахованиясын төлеу, ол міндет болып саналады. Және қазіргі таңда кезген кәсіпкер финмодель ұйымдастырады, өзінің мекемесіне қанша қаражат кіреді, қанша шығады, кірістер мен шығыстарын. Сол кезде ұйымдастырған кезде ол жерде айлықпен қоса тағы да сол салық жүйесіне төленетін шығындан есептейді. Егер де ол мекеме орташа деңгейдегі компанияларды алатын болсақ, кәсіпкерлерді, олар міндетті түрде оның нәрсе болады, олар оны бюджеттігіне салық қояды, түсінікті, соны төлейді. Бұл жер ешқандай мәселе туындамайды. Көбінесе бұл қандай болады, егер де
олардың кәсібін өзі ең басынан бастап, мысалға, салық жүйесінен жалтару мақсатында, мысалға, әрекеттер қолданған болса, сондай құққа қайшы әрекетке баратын кәсіпкерлер мүмкін жасайды. Бірақ қазір таңда ол өте қиын. Екіншісі, бұл заңнаман, мысалы, өзгерту, ол қазір таңда көбісі еңбек шартын жасағысы келмейді ғой. Мысалы, азаматтармен. Сөйтті оларға, мысалы, баяғыдай азамат құқықтық шартқа отырады, ГПХ деп біз атайтын. Соның болдырпау мақсатында, қазір таңда, мысалға, егер де жеке тұлғамен шартқа отыратын болса, қызмет көрсету шарты сияқты, онда міндетті түрде оған осы пенсионкасын, то есть штаттағы азаматтармен бірдей, қызметкерлермен бірдей салық төленеді. Айырмашылық тек қана оларда еңбек демалысы жоқ болды. Қазіргі таңда айырмашылық сондай болып тұр. Енді Сапар мырза, мынау жаңа көлеңкелі экономика төңірегінде айтып қалдық қой, енді біз айтылып көтеріп отырған мәселенің жалпы үлкен-үлкен алып бизнестерге ешқандай қатысы жоқ. Бұл жерде көбінеке байқасақ, шағын және орта бизнестің айналасындағы мәселелер сияқты болып көрінеді. Енді сізден сұрағымыз келетін дүние, жалпы біз айтып отырмыз ғой, 25-ші жылдан бастап штаттан істейтін қызметкерлерге де әлеуметтік төлемдер толық жасалады деп. Мұны жалпы бұл өздігінен бұл механизм жұмыс істей беру үшін және де жаңағы қызметкерлерге де қысым болмасын, жұмыс берушілер де жалтармасын, бұл қалайынан іске асу керек сіздің? Енді бұл жерде екі мәселеге тоқталып өтуіміз керек те, керек. Себебі көп жағдайларда штаттан тыс деген адам басқа бір жерде негізгі жұмысы болуы мүмкін. Сондықтан егер де қазірдің өзінде де мынау жаңа заңнаманың болған өзінде де егер де оның бір негізгі жұмысы болатын болса қандай болсын ол үлкен ба айлағы төмен ба ол барлық жаңағы әлеуметтік қорғаныстарды сол жерден алу керек жаңағы демалысқа шығу мәселесін егер де ауырып қалса жаңағы қосымша ақы дегендер мәселелерінің барлығы сол жерде болу керек та ал егер де оның басқа жұмысы жоқ болатын болса онда былай әлеуметтік заң негізінде ол әділеттік ретінде де оның жаңағы бір осы тек қана осы жұмыста жұмыс істейтін болса осы жер негізгі табысы болса бұл штаттан тыс орында болуы мүмкін бұған ешқандай қарсылық жоқ себебі уақытша болады иә болмасам жаңағы көп мынандай оқытушыларда сағатпен жұмыс істеу деген болады дәрігерлерде көп сондай жұмыс болады сонда оның әлеуметтік сақтануы керек бұл жағында мен ойлаймын бұл заң қазіргі кезде өте маңызды керек нәрсе деп ал енді мынау көлеңкелі экономиканың шығу мәселесі енді оның себептері көп қой енді мәселен ауылда құрылыс жасайтын адам я болмасам жаңағы қалада істейтін адамдар я болмасам жаңағы бір спирттік өнімдер шығаратындар да олар бәрібір бұны айналып өте береді ол адамдарына бізде енді бір 18-20% деп есептелінеді бестен бірі жалпы ішкі өніміміз әлі көлеңкелі одан шығудың жолы енді бұл мынау коррупцияға қарсы цифрландыру мәселелерімен шешіледі ал бұл заңнама енді мен ойлаймын енді біреулер айтуы мүмкін теріс әсер етеді жаңағы кәсіпкерлерге ауырлық түсіруі мүмкін дейді бірақ мен ойлаймын көп жағдайларда әлеуметтік сақтандыру бәрібір керек енді иә қазірді досым дедім мысалға сол ГПХ шарттары бәрібір ол қазір еңбек несіне сайтында тіркеледі оның былай штаттан сырт бәрібір жұмыс істеп жатыр ғой бірақ мен қазір өзім тәжірибемде қазір бірнеше жүздеген әйелдермен декретный салам сөйлесіп жүрмін олар көбісі қолма қол ақша алады 600 адам мысалға қазір осы жылы көбісінің каспи карталары барлығы несі бұғатталып қалған мысалға сондықтан және келісімде де ақшаны қолма қол аламыз деген ондай шарттары бар мысалға айтып жатыр ғой болмайды болып жатыр қазірдің өзінде болып жатыр қазірдің өзінде болып жатыр және біз мысалға мен тәжірибем бойынша еңбек министрлікпен мен сөйлесіп жүрмін күніге бұл мәселені шеше алмай жүр қазірдің өзінде сондықтан егер осы 1 қаңтардан 25 жылдан бастап шешеді деп мен оған күмәнім жоқ шешетін шығар бірақ жақсы шешеді ме бәріне түсінікті болатындай шешіледі ме оның қазір оған кепіл жоқ қазір енді Гүлбайгүл ханым сізден жаңағы Сапар мырза жақсы әңгімені шешетін шығарды егер де ол азамат дейді белгілі бір жерде ресми түрде жұмыс істеп бір жерде штаттан тыс қосымша қызмет атқаратын болса онда әлеуметтік төлемдерді негізгі жерінен алып қосымша істеп жүрген жерден төлемдер қажет пе қажет емес пе дейтін сауал бар сияқты дейді
негізінен жаңағы айтып тұрмыз ғой, егер ол кісі екі жерде жұмыс істейтін болса, бір жерде жаңағы жұмыс беруші ол үшін әлеуметтік аударымды аударып отыр, екінші жерде азаматтық шартпен әлеуметтік аударым түсті бізге. Енді ол кісі екі жерден де жұмысынан айырылып қалды деген, жұмысынан айырылу бойынша айтайық та, әлеуметтік төлем алатын кезде, біз жаңағы бірінші жұмыс орында оның 200 мың теңге болды ма айлығы, орташа біз керісін шешіп дейміз ғой, 5 мың теңге түссе, мысалы, оны 100%-ға көбейтеміз, келесі жылы 5% біздің жаңағы әлеуметтік мөлшерлемесі 5% болады, қазір 3.5%. Сонда 100 мың деп алып айлығын, екінші жерде әлеуметтік жаңағы құқықтық шартта істеді ғой, ол жерде де мысалы ол кісінің айлығы 100 мың дейді. Сонда біз 200 мыңды есептейміз, да, екеуін қосып, соның 45% төлейміз жаңағы кісіге. Ол енді ол кісіге қомақты қаржы ғой, мысалы жұмысынан айырылып қалып, келесі жұмыс іздеп, жұмыс тапқанша, ол сол 45%, 200 мың теңгенің 45%-ын алады. 6 айға дейін алады, егер ол 5 жылдан көп жұмыс істеген болса, еңбек өтілі болса. Бізде 1 айдан басталады, 1 айға алатыны, ол егер 6 айдан 1 жылға дейін жұмыс істесе 1 ай алады, 1 жылдан 2 жылға дейін жұмыс істесе 2 ай алады. 2 жылдан 3 жылға дейін 3 ай, 3 жылдан 4 жылға дейін 4 ай, соның 4-тен 5-ке дейін 5, ал 5 жылдан көп істесе 6 ай алады мысалы. Көп адамдар мысалы бізде деген рахметтерін айтып отырады сол төлемді алғанда. Мына халықаралық практикада бұл 100 жылдан асып кеткен бұл әлеуметтік сақтандыру жүйесі деген. Кезінде жаңағы жұмыс істейтін азаматтар ереуілге шығып, біздің неге біз жұмыс істеп экономикаға үлесімізді қосып жатырмыз, біздің бір әлеуметтік қатерлер төнген кезде біз неге аз аламыз деген сұрақтар туындаған кезде қосымша енгізілген жүйе. Бұл жерде әлеуметтік сақтандыру жүйесі қаншалықты хабардар, егер де осындай жағдайда белгілі бір тұрда жұмысынан айырылған кезде, басқа кезде бүгінгі таңда жаңа айтып отырмыз ғой, цифрландыру деп, жаңа көлеңкелі экономиканың кететін мерзімінде таяп келе жатыр. Себебі жалпы халықтық декларация өткізген кезде, мысалы азамат деген конвертпен алып жүрді дейік, ақшасын конвертпен алып жүрді, бір күні көлік сатып алды. Сол сұрақ туындайды, қайдан келді, қандай сатып алдың деген сияқты. Біз жалпы декларацияға келе жатырмыз халықтың арасында, сол кезде оның көп несі шығады бетке қарай. Цифрландырылған заманда бүгінде біздің мынау әлеуметтік сақтандыру жүйесінің біздің мынау министрліктің, әлеуметтік қорғау министрлігінің отбасының цифрлық картасы деген бар. Мысалы, бүгінгі таңда сіз мүгедектік жаңағы дәрежесі белгіленсе, автоматты түрде егер ол жұмыс істе бізге әлеуметтік аударымдар түскен болса, бізге ол кісіден жаңағы не келеді, сауалнама емес, өтініш келеді. Ол кісіге жәрдемақы тағайындалады мемлекеттік бюджеттен, қосымша біздің қордан әлеуметтік төлем автоматты түрде тағайындалады. Себебі жаңа медициналық сараптамадан бізге сондай хабар келді ақпараттық жүйелер арқылы. Енді цифрлық картада жаңа проактивті дейміз ғой, ол кісіге бірінші смс хабарлама жіберіледі, мынау сіздің жеке жаңағы персоналды деректеріңізді қолдана отырып сізге осындай төлем тағайындауға келісесіз ба дейді. Ол кісі сол жаңа бастырманы келісемін десе, автоматты түрде екі төлемді алады. Ал енді жаңа декреттік демалыс деп жатырмыз ғой, әйел азаматы ол жаңағы денсаулық сақтау министрлігінің бұйрығының аясында 30-шы апта жүктіліктен кейін оған жаңағы 70 күн туғанға дейін де, бала туғанға 56 күн, бала туғаннан кейін де 126 күн. Оны 30 күнге бөлсек 4,5 ай жаңағы 100% өзінің жалақысын, жаңағы соңғы 12 айдағы орташа жалақысын біздің қордан алады. Ол жаңағы не, егер министрліктің жаңағы денсаулық сақтау министрлігінің базасында ол кісінің жаңағы еңбекке жарамсыздық парағы тұрса, жаңағы әлеуметтік саладағы жаңағы оның еңбек шарты тұрса, және жұмыс орнында ол кісі демалысқа шықты деген ақпараттар болса, автоматты түрде ол кісіге де смс келеді, осындай төлем тағайындауға құқылысыз ба деп. Осы ретте жұмысынан айырылған жағдайда мысалы, жұмысынан айырылғанға өтпес бұрын сөзіңіз аузыңызда, кешірім сұраймын, бізге бір көрермен өзінің көкейіндегі бір мәселесін қойғысы келіп отырған, ол кісіні де тыңдауымыз керек. Кеш жарық эфирдесіз, амансыз ба? Саламатсыздар ма? Иә, сұрағыңыз, пікіріңіз. Мына бір өте қызық не мәселе қозғалып жатыр екен, мен бір айта кететін, ол көкейімді бір тесіп жүрген сұрағым бар еді, мәселе. Міне, сіздер айтып жатсыздар, иә, жұмыссыз қалған жағдайда ақша төленеді деп. Ал бізде ауру мәселе бар, мына біздің енді оны айтпасқа болмайды. Любой мысалы сен қызметкер жұмыста сен ұнамай қаласың ба, бір мінезіңмен бір шындықты айтып, я болмаса бір сені басшың сізге қатты сөйлеген жағдайда сізге мысалы айтады, сіз ұнамасаңыз сіз өз еркіңізбен не жазыңыз дейді, увольнениеге арыз жазыңыз дейді. Ол шыққысы келмесе де амал жоқ, ол арызды жазады ол, өйткені
оның басқа амалы жоқ, өйткені оны бәрібір бір повод тауып адамды жұмыстан шығару қазір оп оңай болып қалды. И ол өзі еркімен өзі увольнениеге арыз жазып отқан адам әлеуметтік көмекті ала алмайды ғой мысалы. Бізде ол бес содержаңағы неге жаңағы жұмыссыз жаңағы сокращенияға түсті деген мәселе бізде өте аз. Өз еркімен кеткеннен кейін дейсіз ғой. Бізде вынуждены жұмыстан шығару мәселесі көп. Вынуждены жұмыстан шығару мәселесі өте көп. Мысалы мен өзім қызым Астанада садикте жұмыс істейді. Мен мысалы басымыздағы жағдай, мысалы менің қызым отпускаға кету керек па? Оған айтады, мен ойланамын дейді, заведующий айтады екен, мен ойланамын, мен сізді жіберем ба отпускаға, жібермеймін ба деп. Мысалы оның 12 ай бір жыл істеген несін, мысалы отпускасын, ол кісі айтады екен, мен қараймын, сізді мен жібере аламын ба, жібере алмаймын ба. Мысалы жылдың аяғы болды, ол күйіп кетпейді ма ол мысалы? Түсінікті, жақсы енді. Өте жақсы сұрақ, Айбек. Бұл жерде екі мәселені қарастыру керек. Біріншіден жаңағы еңбек шарты бар жұмыс беруші мен жұмыскердің арасында. Ол жерде еңбек кодексінің аясында жаңа айтып отыр ғой, демалыс, жылдық демалыс деген мәселе бар. Жібермейді дейді, қалаған кезімде жіберемін, өзім білемін. Иә, ол енді әрбір ұжымда деген мысалы график деген болады, кестесі жаңағы жұмысқа. Сол кесте бойынша ол міндетті. Егер ол кісі деген жаңағы жұмыс беруші мен екеуінің арасында белгілі бір қиындықтар туындап жатқан кезде жергілікті жерде еңбек инспекциясы бар. Сол жерге шағымын жазып, осы жұмыс берушімен арада қарым-қатынасты шешуіне мүмкіндігі бар. Екінші сұрақ, жұмысынан айырылған өз еркімен кетті ма, штаттан қысқарды ма? Бізге ол маңызды емес. Сіз өз еркіңізбен жазсаңыз да, штат қысқарса да, жаңағы мекемеңіз жабылып қалса да, сізге басты қойылатын міндеттеме жұмыссыз ретінде тіркеліңіз. Сіз жұмыссыз ретінде тіркелген қалай кетсең де маңызды емес болып тұр. Маңызды емес. Сіз үшін әлеуметтік аударымдар түскен болса, жаңа жұмыс берушіңіз ер кезінде әлеуметтік аударымдар төлеп отырған болса, сізге тек қана жұмыссыз ретінде еңбек кезет биржасы арқылы немесе қазір мансап орталықтары дейді, сол жерге барып жұмыссыз ретінде тіркелесіз. Ол жерде сізге көптеген жаңағы вакансияларды ұсынады. Сол жерден бізге ақпарат келеді. Жаңағы айттым ғой, проактивті түрде деп. Ол азаматты жұмыссыз ретінде тіркегенде SMS хабарлама келеді. Сізге осында мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорынан төлем тағайындалады. Соған келісесіз бе деп. Келісемін деген баса, біз автоматты түрде жаңағы кісіге әлеуметтік төлем тағайындаймыз. Көрерменіміз өзінің сұрағына жауап алды ғой. Мен де Аржан Садуақас мырза. Мен осы қосып кетейін, жауап әлі жеткен жоқ. Себебі еңбек инспекциясы біз енді Қазақстанда жасап жатырмыз ғой. Әлі бір нәтижелі жұмыс істеп жатыр деген ауыз толтырып айтамаймыз. Өте көп жағдайларда мәселелер шешілмейді. Бұл мәселенің шешілетін жолы мына кәсіподақ деген нәрсені біз жандандыруымыз керек. Мынау өркениетті мемлекеттерде бұндай мәселелер жаңағы еңбек инспекциясына барып, сен оған жаңағы арыз жазып, ол жаңағы бастығына айтады, заң бойынша жұмыс істесе дейді. Ол өзі заңды бұзып отыр, ал оған еңбек инспекциясы айтады, заң бойынша жұмыс істе дейді. Бір қандай не дейді, анекдот сияқты нәрсе болады. Ал бізде кәсіподақ деген нәрсені біз жандандыруымыз керек. Бірақ бүгінгі күнде өкінішті, біздің жаңағы билік пен кәсіподақтар ауыз жаласып кеткен. Мынау өте көп келеңсіз оқиғалар болады. Кәсіподақ өзінің не дейді, заңды түрде осы халықты қолдайық деген еркін кәсіподақты әлі біз түзе алмай жатырмыз. Көп жерде кәсіподақтың басшысы сол жерден бастаған демей ма? Сол өзі жеп отырған қолдың қалай істейді олар? Кәне, осы мәселе өте бір күрделі. Атап өтейінші. Біріншіден бізде екі сұрақ қойылғандай болды. Сізді жалғастырып кетейін. Біріншіден бізде егер де заңсыз түрде жұмыстан босатқан болса, мысалыға, ол үшін қылмыстық жауапкершілік бар шартты бұзған жағдайда. 148-ші бапты ақш оқыса, қылмыстық кодекстің ол жерде көрсетілген. Өкінішке қарай ол сағат жұмыс істемейді, бірақ егер дәлелдеген жағдайда оның заңсыз екендігін, онда міндетті түрде сол кәсіпкер мысалы директор, олар міндетті түрде жауапкершілікке тартылады. Екіншісі, соттағы тәжірибені атап өтейін, жұмыс қызметкерді қазір таңда қалпына келтіру сот арқылы өте тез және ол эффективті түрде болады қазіргі таңда. Көбінесе
Егер де сотта, мысалға, жұмыс беруші, ол міндетті түрде дәлелдеу керек, не себепті, қана негіздер бойынша, ауыл негіздерінің барлығы бізде еңбек кодексінде көрсетілген. Тек қана соның аясында ғана жұмыстан шығарылады. Егер шығармаған болса, міндетті түрде қайтадан қалпына келеді, және осы соттың отырысы өткен уақыт бар, 3 ай, 4 ай, 6 ай болсын, сол жердегі айлығын төлеуге міндетті болса. Арқамызда, сөзіңіз аузыңызда, сіз заңның кейсін айтып отырсыз. Көрімен өмірдің кейсін айтып отырсыз. Өмірдікін айтып, өмірде де солай. Просто біздікілер заңды білмегендіктен, олар өз құқықтан таптағанын. Заңын білсінші, Аржан мырза, заңын білсінші, жаңа қызының кейсін алыпшы, мысалы, иә? Директор шақырып алады, 25 жылдық тәжірибесі бар, Батима Карипайнова енді дейтін бір әйел. Шақырып алады, кетсең кетсе, ең болмаса сен күн көрсетпеймін дейді. Жауапкершілік бар сол үшін. Енді қараңыздар, бұл жерде адамның санасы қосылу керек. Ол дәлелдемелер өзі түсіру керек. Мысалға, өздеріңіз білесіздер, өткен жылы мектеп бір директоры. Театрдың есі болды Алматыда. Иә, мысалға, қыз түсіріп алды ғой. Соны бір рет жіберіп алды, қиын ба не? Қиын емес. Бұл жерде адамның өз құқықтарын қорғау үшін біріншіден өз жұмыс істеу керек. Оны біреуге артып қоймай. Бізде ондай заң жоқ екен, мен шығарды екен. Егер де біз әр осында проблема үңілсек, адамдар өздерінің білімсіздігінен, құқықтық білімсіздігінен жұмыстан шығарды, немесе де өзге де құқықтары тапталып жатады. Сол себептен егер құқықтарын білсе, ешкім өрескел ол азаматтың құқықтарын бұзбайды. Тура солай жұмыс беруші де, егер де жұмыс беруші білет, мысалға, ана адам білімді екен, ертесінен еңбек инспекциясы барып шағымдана сотқан қайтадан қалпына келді. Ешкім тиіспейді оған. Еще қорқып сөйлеседі ондайлармен, білесіз ба? Өзі құқықтарын білетін тұлғалармен әрдайым солай болады. Ал екіншісі тағы да, оны негіз заңда көрсетілмеген, егер де сен өз еркімен жұмыстан шықсаң, немесе компания ликвидация кетіп қалса, басқа да, егер де жұмыстан сен жұмысың жоқ, таппай жатсың, міндетті түрде арызын жазасың, ол еще бізде еңбек кезет, онлайн түрде жасалады, ешерге барудың қажеті жоқ. Басасында жібересіз, қарастырады, сізге хабарласады, ақшаңызды жібереді, заңға сәйкес есептелінген. Біраз адамда ондай бар ма екен деп, бүгін енді бұл да бір таңдақ ақпарат болды, шынайы. Мен қосылам, біздің көп азаматтарымыз өзінің құқын білмейді, шынымен де. Бірақ, енді заң жүзінде тартып бойынша барлық дұрыс сияқты, бірақ, мысалға, көп айтады қазір цифрландыру заманы. Мысалға, қазіргі бүгін замандаған бір әйел звондады. Декретке мысалға шықты. 15-ші баланы туды. Ол енді 5 баламен неге өзін документ тапсырған жоқ, 5-ші баланы тудым деген мысалыға. Жарты жыл болды. Енді жарты жыл сол әйел мысалы келіншек, сол баланың 5-ші несін алмай жүр декретін аларын мысалыға. Ол неге осы автомат түрде өтпейді? Енді оны тіркеледі ғой. Неге оны бармай, документ тапсырмай, 5 баласымен қалай жүреді ол кісі? Өте орынды сұрақ. Бүгінгі таңда деген мысалы деген әлеуметтік аударымдары, мысалы дер кезінде түсіп отырды, жұмыс беруші төлеп отырды, бізге жаңағы жүктілік және босануы бойынша өткізді да. Ол кезге ешқандай сұрақ туындамайды. 8 жұмыс күні ішінде ол әйел азаматына тағайындалады. Енді басқа әйел азаматтар бар, жеке кәсіпкермін деп бүгін мысалы өткен 12 айға төлейді. 12 айда мысалы өзім жеке кәсіпкер болдым дейді, немесе бір жеке кәсіпкерде жұмыс істедім дейді. Сол кезде біз айтамыз, не себептен заңды бұзып ай сайын төлейтінді сіз бүгін өткен 12 айға түскенсіз үшін. Күмәнді ма? Күмәнді. Сіз ол кісімен еңбек шартында тұрдыңыз ба ол жұмыс орныңызда? Сіз бізге еңбек шартына әкеп беріңіз. Ай сайын жала қалғаныңыз туралы банктік шоттан жаңағы не үзінді әкеп беріңіз деген сұрақтар туындайды. Сол қосымша құжаттарды ол кісі алып келсе, біз қарастырып, егер бәрі дұрыс болса, тағайындаймыз. Ал егер ол құжаттарды әкелмесе, ол кісіге бір рет біз жаңағы не қайтарамыз, шешім қабылдаймыз, тағайындамаймыз. Бірақ ол азаматшаның 12 ай жаңағы еңбекке жарамсыздық парағын алды ғой. Сол күннен бастап 12 айдың ішінде кез келген уақытта құжаттарын дұрыста бәрін нақтылап әкеліп өткізген жағдайда тағайындайды, алады. Мен жауап беріп болдым. Мен өткенде бұл мәселемен қазір бірінші апта болды. Зерттеп жүрмін, сол әйелдермен сөйлесіп жүрмін. Біріншіден, біздің министрліктің позициясы, сен мошенниксің, сен алаяқсың деп заранее презумпция невиновности деген нәрсе бар. Бірінші төлеп алыңыз. Сосын, егер ол құжаттары дұрыс емес болса, бірдеме келмесе, сонда ғана оны тартыңыз, сотқа тартыңыз, неге тартыңыз. Бірақ бұл әйелдерді олар мысалға жүкті болып жүр, оған қазір не мен 9 айлықпен осындай бүкіл нелерге мекемелерге барып жүреді. Кішкентай баламен жүріп, бір айлық солармен жүреді. Ол дұрыс емес қой.
Дұрыс емес қой. Бірінші төлеп алыңыз, сосын сен осындай документ әкелмедің, сен осындай дұрыс істемедің, сосын ғана тарттыңыз оны. Өткені аналарға осылай қарауға болмайды. Енді қараңыз, біз мемлекеттік әлеуметтік... Бірақ барлығы алаяқ деп оны айта алмаймын, өткені сөйлеп жүрмін. Шынымен де жұмыс істеген, иә, төлемдері жылдың аяғының тек кварталынан төледі, бірақ пенияларын төледі ғой. Төледі. Егер пенияларын төлесе, төлемдерін төлесе, онда оның құқығы бар. Мысалға ол неге оның жұмыс беруші келіп қолма қол пайсентимен жазады. Иә, бұл қызметкер менде жұмыс істеді деп неге жазады. Өткені сізде ол бүкіл келісімдерді ол тіркеді. Ол не үшін қосымша, иә, бұл қызметкер менікі деп жазу керек. Мысалға. Бұл халықтың ақшасы, жаңа жұмыс істейтін халықтың ақшасы, иә. Біз оны тағайындаған кезде міндетті түрде тексеру керек. Тексеруде бізде жаңағы осы жүктілік және босану бойынша қандай құжаттар біз міндеттелеміз сұратуға, қосымша құжаттар. Соның ішінде жаңағы мен айтқан құжаттардың бәрі соны біз заңның аясында ғана. Сол жаңағы жалақыны дер кезінде алып отырғаны, ақшалай алғаны, жаңағы жұмыс істеген туралы бүкіл құжаттарды өткізеді, біз ол кісіге тағайындаймыз сөзсіз. Алады. Ал егер күмәнді болып жатса, ертен жаңағы салық органы бар деген сияқты, біз салық органынан да мысалы сұратамыз ақпарат, электронды түрде сұратамыз. Оларда бізге береді мысалы салық декларациясын өткізген екен, ол жерде осындай жұмыс істейтін азаматы бар екен деп. Кейбір салық органдарынан келгенде, ана кісінің несі жоқ мысалы салық декларациясында өткізген. Жаңа жеке кәсіпкер, анау жұмыс беруші болып, ол кісі де істемеген мысалы. Сосын біз айтамыз, міне осы себептен сізге қайтарамыз, жаңағы тағайындамау туралы шешім қабылдадық. Бірақ сіздің әлі құқығыңыз бар. Ана кісі салық декларациясын дұрыстасын, құжаттарын дұрыстасын. Сіздің айтып тұрғаныңыз қазіргі таңда деген, тек қана сондай ситуацияларда ғана жаңағы қосымша құжат сұратып отырмыз. Ал 8 сағат жұмыс істеп, мысалы, орында отырып, ол үшін әлеуметтік аударымдар дер кезінде ешқандай мүлтіксіз 8 жұмыс күнінің ішінде алып отыр. Менде мынадай ұсыныс бар. Гүлбай ханым, Тоғжан ханым, жалпы мынау декрет кезіндегі мынау әйелдердің құқы мәселесін өз алдына бір бағдарламаға алып шығу керек сияқты. Бұны біз көтеруіміз керек сияқты. Енді бізде де мінекей уақыт аяқталып отыр екен. Құрметті спикерлер, біріншіден уақыт тауып келгендеріңізге алғыс айтамын сіздерге. Зіреті өте шықты. Біраз мәселені біз басқа тақырыптарға бұрылғандай болдық. Ол да мәселе өзекті болып тұр. Енді бұдан шығатын қорытында атап айтқан кезде Сапарбайға айтқандай кәсіподақ егер мықты жұмыс істейтін болса, онда азаматтардың құқығы қорғалады. Аржан мырза айтқандай, әркім өзінің құқығын білетін болса, онда ешкім саған артық рет былай айтқан кезде қоқан-лоққы көрсете алмайды. Және де Гүлбайла ханым айтқандай, егер де біз жаңағы мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорының қалай жұмыс істеп, қандай тетіктер арқылы өзімізге қажет дүниелерді біліп алатын болсақ, онда ешқандай мәселе жоқ. Ал Тоғжан ханым, сіздің де айтып отырған мәселеңіз өте өзекті, және де мұны да біз түртіп алып күн тәртібіне шығаруымыз керек. Себебі демография деп біз ұрандаймыз, әйел құқы деп айтамыз, бірақ та іске асуына келген кездегі мәселелерді күн тәртібінен түсірмеуіміз керек. Баршаңызға алғыс білдіремін келгендеріңізге.